Жаздың өзінде малын өріске шығара алмай, қорасында ұстауға мәжбүр болып отырғандар жетерлік. Солардың бірі Түркістан облысындағы Темірлан ауылының тұрғындары. Бұндағы Бұқараның айтуынша, елді мекен іргесіндегі жерлер егістікке беріліп, кәсіпкерлердің меншігіне өтіп кеткен. Ал олар айналасына шұңқыр қаздырып, қоршап тастапты. Қарапайым халыққа малды қорада ұстаудан немесе сатудан басқа амал қалмаған. Мәселені аймақтағы тілшіміз назарға алды. Бұл 25 мыңдай халқы бар Темірлан ауылының тұрғындарының жанайқайы. Кезінде табын малын өріске айдап, төрт түлігін төсінде өргізетін жұрт қазір жайылымдық жерге жарымай қалғанын айтады. Елді мекеннің іргесіндегі жерлер егістікке беріліп, кәсіпкерлердің меншігіне өтіп кеткен. Ал олар айналасына шұңқыр қаздырып, қоршап тастапты. Амалы таусылған тұрғындар малды үйлерінен шығармай ұстап отыр. Жайылым міне. Ал ол жайылғанда қайқа барады малы? Мінерге тығылады, тығылады, үйге барады. Басқа не қыламыз? Ертең арам өледі бәрі. Үйде ұстаймыз, ішінде тұрға шығарамыз, тұрда жүр жоқ, қайтардан келеді. Енді сиырлардың барлығы арық бәрі. Балдардың бәріне сүт жоқ. Мына жерге жайылатын жер жоқ. Топыраққа аунап бір жерде үйіріп алып келеді. Ол малдан не сүт шығады содан кейін? Ашынған халық жиналып, жергілікті билік өкілдерінен іргелес жатқан жерлерді қайтаруды талап етті. Себебі Қажымқан ауылдық округіне берілген 2200 гектар жерге 6 елді мекеннің малы жайылып, сыймай қалған. Халық оның қай жерден неліп атқан білмейді де ғой, әкім анау аяқта отырып білгенсіп, сонда не сұрап отырсыңдар сендер? Мына жерге келіп ана өлейін деп отқан кемпірімен не салады? Ал мына жағын келеді та қаны бепігін алады, оның ар жағын имам алады. Сонда мына сорлылар не ішіп не жейді? Көріп отқаны осы малмен күн көріп отыр едік. Қазір малды бағамай қалдық, жайылым жоқ. Мына кәсіпкер дегендерге әкімдер келіп, кәсіпкерлерге сатып жіберген мына қырдың бәрін. Ол кәсіпкер не істеп жатыр? Ол кәсіпкерлер оны пайдаланып егіп жатқан жоқ. Ол жерді суғарылым жерін деп берген. Суғарылым жер емес бұл. Ол жердің бәрін арендаға береді да, шөп орса не алса 1200-ден халыққа сатады. Халық шындап айтқанда сандалып кетті. Одан бөлек ауылда қазір мал ұрлығы көбейген. Тұрақты жұмыс болмаған соң күн көрісте қиындап кетті деп налдайды Бұқара. Тіпті жемшөп алуға жағдайы жоқтар да кездеседі. Ал шамасы келгендер малын малшыға беріп бақтырып жатырмыз дейді. Ана бір папка документ мынаның бәрі. Облыс әкімге де жаздық, районның әкіміне де жаздық. Барсаң беретін бәрі бір сөз. Мынау бізге сен берген жер болды. Басқа жеріміз жоқ дейді. Жергілікті халықпен кездесуге келген аудан әкімінің орынбасары егістік жерлер заңды түрде берілгенін жеткізді. Сондықтан оны қайтарып ала алмаймыз деп қысқа қайырды. Ал жер қатынастары бөлімінің басшысы жайылымға беретін басқа жер жоқ деп отыр. Ынталы елді мекен тұрғындары бізге жайылым жерге кіргізбейді дейді. Алайда бірақ ол ортақ жайылым пайдаланғаннан кейін ауыл округ балансына беріп мемлекет акт алғаннан кейін ол енді ішкі дауды біз өзіміз шешеміз. Екі елді мекен тұрғындарымен кездесіп жиналыс өткіземіз. Ар жерде егістік жер. Бұл кісілер енді пайдаланбақтан көтеріп жатқан вопросы егістік жердегі жайылым негізінде пайдаланамыз деп жатыр. А бірақ ол егістік жерді азамат пайдаланып жатқан жерді, ол біреудің пайдаланып жатқан жерін біз қайтарып ала алмаймыз. Егер де пайдаланып жатқан жерді біз биыл пайдаланбаған жағдайда ескерту береміз, келесі жылы қайтару бойынша жұмыс жасаймыз. Шенеуніктер қалай болғанда да егістік жерлер жайылымға берілмейтінін айтады. Алайда Түркістан облыстық жер қатынастары басқармасы мамандарының айтуынша, қазір өңірде 27 мың гектар жайылымдық жер пайдаланылмай отыр. Өткен жылғы түгендеу жұмыстары кезінде осындай 77 мың гектар жер анықталып, оның 50 мың гектары жер иелерінің келісімімен мемлекет меншігіне қайтарылған. Жауаптылардың айтуынша, қазір келісімін бермеген жер иеленушілермен заң аясында жұмыс жүргізілуде. Уақытта заңға өзгерістер енгізу жөнінде шаралар өткізілуде. Мәжілісте қаралып жатыр. Жер кодексіне басқа заңдарға өзгерістер енгізу бойынша. Сонымен қатар біз қазір бас прокуратурамен бірге қысқарту жөнінде шараларды талқылап жатырмыз. Сол үшін. Демек жылдың соңына дейін игерілмеген жерлер қайтар боласыздар, иә? Бұйырса, иә. Жалпы Түркістан облысында 3 миллион 200 мың гектар жайылымдық жер бар. Бірақ ауыл тұрғындарының барлығы бірдей сол жерді пайдаланып қызығын көре алмай отыр. Сондықтан қараша халықтың тілеуі игерілмей жатқан жердің игілігін көру.